Бүгін жүре пайда болған иммун тапшылығы синдромына, яғни СПИДке қарсы күрес күні осыған орай Астанада баспасөз мәслихаты өтті. Онда жетіске шалдыққан шетелдік науқастар Қазақстанда көбейіп бара жатқаны айтылды. Мысалға, былтыр елімізге бұл ауруды жұқтырған 1900 адам келсе, биыл 3174 науқас сырттан келген. Екі есе көп, бірақ оң өзгерістер де бар. Соңғы 5 жылда ВИЧ-тің анадан балаға жұғу фактісі тіркелмеген. Және науқастар арасында өлім жетім де азайған. Ең бірінші анықтау, уақытында анықтап, егер де анықталмай жүріп тарата берсе болмайды. И үшінші ең маңызды мәселе, ең жоғарғы бірінші, екінші жеңіл сатысында анықтап, бірден ем қабылдаттыр. Соны өз, өте нәтижесін беріп атыр. Мысалы, соңғы 5 жылда 2.9%-дан өлім жітім. Осы жетіс ауыр науқасынан. Қазіргі таңда 1.7%. Яғни 2 есе төмен түсірдік.